Мен Гүлнар Башкенова туралы бір нәрсе айтайын деп едім. Мынау Орда КЗ-дің бас редакторы сол үй қамауына алды деп айтылып жатыр, сондай ақпарат шығып жатыр. Бір жағынан оны дұрыс деп ойлаймын. Былай оқысаң, соны мынау обыспен келген кезде солардың офисына қаншама адамдар пікір қалдырып жатыр. Ой, біздің батыр қыз жанашыр деп. Мен сіздерге айтып кетейін, оның бәрі өтірік. Сіздер алдында қарасаңыздар, мынау өзіміздің қазіргі блогер да бар. Алдында 174-ші баппен Марғұлан Боранбайды соттатқан осы кісілер жанашыр, нағыз қазақи, қазақтар үшін жаны ашып, анау сол Башкенова, сосын кім, Аружан Сайын, солардың юрист бар, Юдин деген ба, Юрин ба, сол бәрі қосылып Марғұлан Боранбайды отырғызған. Не үшін екенін айтайын ба сіздерге? Марғұлан Боранбай анау Юдин ба, Юрин ба пост салған, пост дегенде комментарий жазған 86 жылы желтоқсан күні. Сол 16 желтоқсан күні 86 жылы мен шығып қырғам деп қазақтарды сондай скриндармен прям салып соған заявление жазған, арыз жазып, сонында өзін соттатып жүр, анау юристі емес. Өйткені қалай деп ойлайсыздар? Мынау Аружан Сайында рычагтар бар басатын. Сосын мынау жаңағы айтып отырған мынау Гүлнарды да бар. Вот, ойланыңыздар, қазақ елі, көздеріңізді ашыңыздар, сыни ой жүгіртіңіздер. Бұл қалай, не үшін жүр деп. Оны қазғылай әлі біраз былығы шығады.